есірткімен күресу өте қиын. Ол біреуге қайға келіп жатыр, біреуге пайда келіп жатыр. Биыл күзетші иттердің өзі 260 есірткімен қылмысын ашып, 6 тоннадан есірткі тәркілеп ұстап. Сонда қалай, иттер есірткіні табады, полиция оны сатады айналымға қайтадан. Сонда қайсысы сенімді біл елімізге? Ақ бүкендерді атып-атып сотталған адамдар қазір енді сотталып жатыр, ал енді қазір ақ бүкендерді атып отырмыз. Мектептер мен институттарда студенттер мен оқушылар есірткі заттары таралатын негізгі ортаға айналды. Көп рахмет. Арасында да бұл өте үлкен проблема болып тұр бүгінгі таңда. Сөз депутат Унзила Шапаққа беріледі. Рахмет, құрметті Дания Мадиқызы. Менің сұрағым жоғарғы соттың өкіліне арналады. Құрметті Асылбек Сейілханович. Бағадан бері бәріміз айтып жатырмыз ғой, енді есірткімен күресу өте қиын. Ол біреуге қайға келіп жатыр, біреуге пайда келіп жатыр. Бұқаралық ақпарат құралдарында жария болған 185 килограмм марихуана тасымалдаған кейс барлығымыздың есімізде бар. Аса ірі мөлшерде есірткіні тасымалдаған азаматқа қылмыстық кодекстің 297-бабын емес, 296 бабын. Яғни есірткіні өткізу мақсатынсыз заңсыз жұмыс істеу деп саралап, 1,5 жылға бас бостандығынан айырған еді. Қазір естіп отырсыздар, біздің елде 2 грамм мефедронды өткізу үшін ең кем дегенде 10 жыл бас бостандығынан айырады. Яғни закладчиктар осындай мерзімге сотталып жатыр. Ал 185 килограмм марихуананы газел көлігімен тасымалдаған азаматты оны өткізу мақсатынсыз деп саралап, 8 ай қамауда ұстап, 242 мың айыппұл төлетіп босатқанын қалай түсінуге болады. Егер де бас прокуратура жоғарғы сотқа протест жасамағанда, Астана бұл іске араласпағанда, бұл істің тағдыры не болатын еді деген сұрақ бұқаралық ақпарат құралдарының да талқыланды. Бұндай қылмыс бойынша әрекетті саралаған кезде менің пікірімше соттың практикасы бір келке емес деп санаймын. Осыған байланысты өте бір қарапайым сұрақ туындайды. Яғни бұл сұрақты айтсақ, бірінші курстың, екінші курстың студенті жауап беретін сияқты сезіледі. Ашын мәнде бұл сұрақ қазір көп адамдардың көкейінде жүр. Судья есірткінің сату ниетін неге негізделіп анықтайды? Жоғары сот өкілінің микрофонын қосыңыз. Унзила Шапаққызы, сұрағыңызға рахмет. Вопрос очень актуальный. И, конечно, надо исходить из конкретных обстоятельств дела, поскольку дело делу рознь. И в каждом конкретном случае суд как раз-таки учитывает все обстоятельства и все совокупность факторов. То есть это характер, степень тяжести совершенного преступления, личность обвиняемого, обстоятельства дела, отягчающая, смягчающая ответственность обстоятельства, вину отношения к содеянному и к последствиям. То есть, если говорить, ну, в конкретном случае я не могу комментировать, поскольку суд уже дал правовую оценку, и если это будет пересмотрено в кассационном в порядке, соответственно, Верховный суд также даст правовую оценку. Но вот второй вопрос, да, это хранение с целью сбыта. То есть суд в данном случае исходит из совокупности доказательств, именно о том, что средства были подготовлены к сбыту. То есть это большой размер, который исключает только личного потребления, расфасовка, дозы, наличие инструментов и оборудования для расфасовки и изготовления и так далее. Спасибо. Вас спросили ваше мнение по соразмерности наказания закладчикам 7 лет и тем, кто 85 килограмм перевез. Насколько соразмерно наказание? В этом вопрос был. Ваше мнение? Как представители Верховного суда? В данном случае я не могу комментировать, еще раз повторюсь, не могу комментировать конкретные дела, поскольку суд даст правовую оценку в процессуальном порядке. А вот исходя из, как раз вот суд при рассмотрении таких дел исходит из конкретных обстоятельств дела, то есть из совокупности обстоятельств. Спасибо. Еще раз напомню, депутат
Шапак спрашивал не конкретно по этому делу, в целом мнение ваше, как Верховного суда. Уже и в докладе министра было сказано, что, скорее всего, надо пересмотреть тем, кто впервые, как мы говорим, молодые наши дети, впервые там участвовал в закладке, ему сегодня 7 лет грозит. И вот эта вот соразмерность, в этом был вопрос. Рахмет, құрметті Дания Мадиқызы, менің сұрағым ғылым және жоғары білім министрлігінің өкіліне арналады. Қазіргі уақытта есірткі жастар үшін қол жетімді болуда. Мектептер мен институттарда студенттер мен оқушылар есірткі заттары таралатын негізгі ортаға айналды. Студенттердің жатақаларда тұруы жастарды есірткі орталығына тарту үшін белгілі бір қауіп пен мүмкіндіктер туғызады. Осы аспектілерді ескере отырып, нашақорлықтың профилактикасы бойынша белсенді жұмыс жүргізу және оқушыларға есірткінің заңсыз айналымына байланысты құқық бұзушылықтар үшін жауапкершілікті түсіндіру қажет. Осыған байланысты менің сұрағым роликтерден, ақпараттық буклеттерден, бір реттік акциялардан басқа сіздер және студенттік жаттақханалар әкімшілігі осындай қауіпті азайту үшін қандай шаралар қабылдануда? Қолым және жоғары білім министрінің өкілін микрофон қосыңыз. Көп рахмет. Арасында да бұл өте үлкен проблема болып тұрып бүгін таңда. Осы проблемамен күресу жолында біз бірнеше шаралар қолданудамыз. Соның бірі жүйелі түрде келетін болсақ, ол 2023-2029 жылдарға арналған ғылым және жоғары білімді дамыту тұжырымдамасының ішіне психологиялық қызметтердің жұмысын жандандыру және тәрбие жұмыстарын күшейту туралы мәселелерді қостық. Ол іс-шарамен жұмысымыз жалғасып келе жатыр. Сонымен қатар осы психологиялық қызметтің жұмысын ұйымдастыру мақсатында әдістемелік ұсынымдар дайындалып, ол министрліктің бұйрығымен бекітіліп барлық жоғары оқу орындарына таратылды. Бүгінгі таңда осы бағытта жұмыс жүргізілуде. Нашақорлықтың алдын алу жұмыстарына тікелей байланысты мәселелердің бірі ол осы жоғарғы оқу орындарында 23-24 жылдарға арналған нашақорлыққа қарсы күрес жұмыс жоспарының ішінде бекітілді. Жаңа өзіңіз айтып отырған тек қана бір реттік шараларға емес жүйелі түрде жұмыстар ұйымдастырылды. Сонымен қатар мынау ең негізгі проблеманың бірі ол жауапкершілікті біздің жастар түсінбей жатады. Сондықтан осы ішкі істер министрлігімен бірлесе отырып әр студенттің жеке кабинетінде және де жоғары оқу орнының ақпараттық платформасында осы нашақорлық саласында жасалған қылмыстардың жауапкершілігі туралы мәліметтер жеке-жеке орналастырып әрбір студентке жеткізілуде. Көп рахмет. Сөз депутат Қазбек Жарылқасынұлы Исаға беріледі. Рахмет, құрметті Дания Мәдиқызы, құрметті министр Ержан Сапарбекұлы. Қазір ел ішіндегі обадай қауіпті естінің есінен айыратын есірткімен күрес ол мемлекеттің де қоғамның да міндеті. Есірткі қылмысына қарсы күресте құқық қорғау органы қызметкерлерінің үлесі көп. Оны қазір сіздің жасаған баяндамаңыздан да байқадық. Бірақ дегенмен осы құқық қорғау қызметкерлерінің өздерінің есірткі сатып өткізіп жатып ұсталып жатқан туралы деректер ақылға сыйымсыз. Мысалы, биылдың өзінде еліміздің 8 өңірінде 11 полиция қызметкері арасында басшылары да бар есірткіні сатып өткізіп жатқанда ұсталған. Бұл полиция қызметкерлері тәркіленген есірткіні қайтадан айналымға сатып жатыпты деп айыпталды. Бұл не масқара? Қазақ ет сасса тұз себет дейді, тұз сасса не себет дейді. Тәркіленген есірткі күшейтілген режимде қорғалып, ерекше тәртіппен жойылу тиіс емес пе? Сонда біз қасқырға қой бақтырғандай есірткімен күресуді кімдерге сеніп тапсырғанбыз? Биыл күзетші иттердің өзі 260 есірткімен қылмысын ашып, 6 тоннадан есірткі тәркілеп ұстап. Сонда қалай иттер есірткіні табады, полиция оны сатады айналымға қайттан. Сонда қайсысы сенімді біл елімізге? Яғни тәркіленген есірткіні жоюды бұдан да қатаң күшейту керек, полицияның өзіне бақылау қажет деп білеміз. Мемлекет, қоғам мұндай болып аса қауіпті дертпен күресіп жатқанда, бұл да полицияның мұндай қылмыс жайлы не дейсіз?
құқық қорғау органы қызметкерлерінің қылмысы туралы ресми статистика бар ма? Онымен күресуде не істеп жатсыздар? Бұдан кейін өзі қылмыс жасайтын полицияға ел қалай сенеді, министр мырза? Есірткі сатқан полицияға есті адам сенеді ма? Сұрақ орынды, Қазбек Жарғасымұлы. Енді жаңа сіздің өзіңіз статистиканы айттыңыз. 11 біздің қызметкерлер өкінішке орай осындай қылмыстық сипаты бар, нашақорлыққа қатысты қылмыстар істеген. Біз жаңа айттыңыз вторичный оборот деп. Ол олай емес. 2019 жылы бізде заңнама қабылданған. Қазір бүгінде біз нашақорлық есірткіні анықтаған кезде 1 грамм нашақор есірткіні аламыз. Экспертиза ол жеткілікті. Қалғанын бәрін комиссионы оны жаңағы айтамыз ғой, жоямыз. Сол себепті 10-ға дейін болған жаңа вторичный оборот деген сөз бүгінгі күнде бізде жоқ. Мынаның бәрі жаңағы енді қалай қызметкерлеріміз, оның бәрі сатқын. Ол енді біздің ішкі істер саласының бізге бүкіл жаңағы мыңдаған адамның жаңа жұмыс істеп жатқан беделіне жаңа кір келтіргендер. Сол себепте олар қылмыскерлер деп санаймын. Енді мына жерде кінә бар. Жаңағы оның тікелей жаңағы бастықтары, командирлері қарамағандықтан. Бұл әр саладан жаңа миграционный болды. Жаңа баяндамамды айтып кеттім ғой. Сол себепте бұнымен біз өзіміздік қауіпсіздік департаменті бар. Әр өңірде оның басқармалары бар. Және жалпы біздің департамент қарап отырамыз. Жаңа айттық қой, жаңа бір дұрыс сұрақ қойылды. Оны қылмысты анықтағаннан кейін қанша оны сотқа дейін қалай ол нетеді деп. Енді кемшіліктер бар. Өзіңіз білесіз, көп үлкен армия, ішкі істер министрлігі деген. Бұны енді жоюға, бұнымен күресуге біз тырысамыз. Бұндай болмау керек. Дұрыс айтасыз. Рахмет. Рахмет, Дания Мадиқызы. Енді мен сұрақ қоя алмадым. Енді мен осы қортындыда өз сөзімді қортындылайын осы кешімізді. Жалпы мынау материалды қарасаңыздар, Астана қаласында Баймұхамбет, Алматы қаласында бөлім басшысы, тағы да біреу ВКО-дан бөлім басшысы, Қостанайда бөлім басшысы, ЗКО-дан да бөлім басшысы ұсталды дейді. Былай қарап тұрсақ, бұл бәрі майшабақтар. Ал оның аталығын қашан тұстаймыз? Оның аталығы, енді бәріміз осы шындықты енді айтып отырмыз бұл жерде. Не департаменттің басшылары, не орталық аппараты отыр. Міне солардан бастау керек. Қазір майшабақтарын ұстап, сол статистиканы толтырғаннан ешнәрсе шықпайды. Осының бәрін ұйымдастырып отқан осы ішкі істер министрлігінде біреу отыр. Міне содан бастау керек күресті. Сонда ғана ескі Қазақстаннан жаңа Қазақстанға өзгеретін заман келеді. Бұл бір. Екіншіден жаңа министріміз айтып кетті, мынау қазір біз өзгертулер дайындап жатырмыз дейді. Енді бірінші рет мынау есірткімен сотталған адамдарды енді біртіндеп енді босатамыз дейді. Жауапкершілік босатудың енді амалын қылмыстық кодексте көрсетеміз дейді. Әрине ол жақсы нәрсе шығар, енді ол заманның талабы шығар. Бірақ та бұндай жағдай ертең мынау біздің ақ бөкендермен жағдай сияқты қайталанбасқа кім кепілдік береді? Ақ бөкендерді атып-атып сотталған адамдар қазір енді сотталып жатыр, ал енді қазір ақ бөкендерді атып отырмыз. Сол сияқты бұндай да жағдай қайталанбасқа кім кепілдік береді? Сондықтан да бүгін мен ішкі істер министрлігінде нақты бір стратегияны байқаған жоқпын. Концепцияны байқаған жоқпын. Сондықтан да келесіде үкіметтің сағатына министрліктер даяр болып келуі тиіс. Рахмет. Сөз депутат Ерболат Жалғасбайұлы Сатыбалдинге беріледі. Рахмет, Дания Мадиқызы. Құрметті Ержан Сапарбекұлы, әуен сапалы материалдарыңыз үшін, мазмұнды баяндамаңыз үшін рахмет. Енді есірткімен күресу бүкіл қоғамның жұмысы екенін білеміз. Енді слайдтарыңыз қарап шыққанда, тәркілеу деген бөлімде есірткіні тәркілеу 22-ші жылмен 23-ші жылмен салыстырғанда 199% өсіпті. Синтетикалық есірткіні тәркілеу 88% өскен. Бұл бір жылда. Бұлың ішінде енді жақсы жұмыста бар шығар, бірақ бұл негізгі көлемнің көбейгенін көрсетеді деп қабылдаймын өзім.
Ал энди күтүлөтүн натыйжелер деген бөлүмдө кешенин жоспарда. Сиздер 24-25 жылдары осы синтетикалык эсерткинин көлөмүн 15% төмөндөтөмүз деп айтасыздар. Бир жылда 88% өсүү, 3 жылда 15% төмөндөтүү. Энди осы мынау пайыздар жакшы болду, жана 88% белгиленди, бул алынган нерсе го изяти. Энди мынау жоспарда 15% кандай көлөмүнөн аласыздар? Жалпы бул энди осы эсерткі саласы башкарууга келет, көлөмдү билсек энди башкарууга келет го демек. Келет деп ойлойсуз ба? Біз осы есірткіні мен күресті жақсы жүргізіп, жалпы есірткіні ауыздықтай аламыз ба? Осыған өзіңіздің көзқарасыңыз және мына 15% деген осы сипырды қандай көлемнен алдыңыз? Рахмет. Енді Ерболат Жалғасбайұлы, жаңа алдында айтылғандай, жалпы әр жаңағы жұмыстың өзі жоспары болу керек. Сол себепте бұл кешенді жоспарды біз жаңғыз ішкі істер министрлігі ғана құрған жоқпыз. Бұл жерде біздің бәрі әріптестеріміз алдында айтып кеттім. Бүкіл осы органдардың бәрі қатысып осыны әзірленгенбіз. Бір талай уақытта қарадық. Енді мына жерде жаңа дұрыс айттыңыз. Ол енді қылмыстың санын көбірек анықтасақ, ол жаңағы ол жалпы есірткі азаяды деген сондай болжам, сондай бағыт. Бүгінгі таңда міне мисашын айттық қой, жаңа көбірек бір тоннадан астам алдық деп. Осының жаңа салдарынан бүгін күнде мисашын биыл есірткі жаңа синтетиканың бағасы 20 000-нан 40 000-ға дейін өсіп кетті. Неге өседі? Ол өйткені жоқ. Жоқ емес, ол бар, бірақ аз деген мәселе. Осыған біз осы бағытымыз бар, осында жұмыс істейміз. Ал енді жаңа пайыз деген ол енді біздің болжамдар ғой. Біз оған тырысамыз. Жалпы нөл деген ұстан бар, нөл болмау керек есірткі. Соған біз тікелей жұмыс істейтін боламыз бүкіл міне әріптестерімізбен. Енді 2023 жылы, 2025 жылға арналған бағдарлама жаңағы біздің кешенді жоспар, соның шеңберінде енді біз қарайтын боламыз осылай. Жалпы азайтуға енді бәрі мүмкіндік саламыз. Рахмет.